қайырлы күн қадірменді шәкірттер бүгін сіздермен мен баймұрат анарбекұлы яғни бір күн плюс бір балл деген айдармен бүгін тағы да бір есепті талдайтын боламыз бұл есепті бәрі қайдан алып жатырмыз бұл есепке біз YouTube каналдағы каналымызға ютуб каналдағы сол жерде комментарияға оқушылар өзінің шығар алмай жатқан есептерін қалдырып кеткен екен мына есепті бізде ерка сансызбай деген шәкіртіміз қалдырған екен ағай мына есепті көріңізші дейді яғни бұл есепті өткен көргенмін утоның есебінен яғни жетпіс нұсқадан келген есеп соны бір шығарып тастайық онда иә бәрімізге бір пайдалы болатын шығар деп ойдамын е күміс ниратының ерітіндісі артық мөлшер натрий фосфатының ерітіндісін құйғанда бесте тоқсан сегіз грамм тұмба түзілді дейді күміс нидратының ертнндегі күміс ионының саны дейді бірінші несе бірінші бір рекция теңдеу жазамыз яғни күміс нитратына күміс nо үш қосамыз натрий үш о төрт артық мөлшермен нәтижесінде күміс фосфаты түзіледі тұмбаға бізде тұмба плюс натрий нитратын аламыз мынаған үш қоямыз мына жерге үш қоямыз енді бізден сұрапты қараңыз күміс нитратының ерітіндісіндегі күміс иондарының саны дейді сонда мына күміс мына жерге үш қосыз теңесті иә енді мынаның шекесіне біз қанша 5-те 98 қоямыз мынаның бізде жүз сегіз жүз сегіз үш болды аа төрт жүз сегіз көбейтеміз үшке қосамыз тоқсан бес төрт жүз он екен төрт енді бізде қараңыздар күміс сятын ерітіндісе күміс ионының саны десе мына жерде мынаны ионға адырата салайық иә бізге чтобы удобный болу үшін плюс плюс но үш бәрін бізден тек қана осыны сұрап тұр үш моль мына үш мынаның моль са, молекула санын сұрап тұр екен икс n табу керек үш көбейтілген 6 бүтін жүзден 2 көбейтілген 10 жиырма үш дәрежесі x тең болады яғни 3 көбейтуміз 6 бүтін жүзден екі көбейтілген 10 жиырма үш дәрежесі көбейтеміз қаншаға граммға 598-ге бөлеміз 419-ға. Бұл шығады енді 18-ден 06 алты көбейту қанша бесте bölü 419 дейді ноль бүтін екі бес жеті көбейтеміз онның жиырма үш дәрежесі бұндай жауап жоқ болу мүмкін сол сіз не істейсіз мына нольді бері қарай жылжытасыз да екі бүтін елу жеті көбейтеміз онның жиырма екі дәрежесі яғни дәрежесі азаяды екен бұның жауабы осылай болады сонда күміс нитратының ерітіндісіндегі күміс саны жиырма дәрежесі болады екен дұрыс па аха онда осымен бүгін біз ә, бір есепті аяқтадық қандай да сұрақтарыңыз болса жаңағы шығара жатқан есептеріңіз болса комментарияға жазыңыздар біз сіздердің есептеріңізді шығарып беруге әрқашан дайынбыз бізде марафон ә, басталды яғни марафон он үшіміз басталды марафон үшке қатысамын десеңіздер бүгін үлгересіздер Ә, яғни марафон 13, бүгін бірінші сабағын бастап кеттік аллаға ғон үлгермей жатсаңыздар уайымдамаңыздар біз 40 балға 32 қадам деп жаңадан марафон аштық яғни марафон 14 төртке сіздер қатыса аласыздар ол алтыншы мамыр күні басталады ал онда келесі сабақта кездескенше күн жақсы сұрақтарыңыз бос айты күндегідей комментарийға қалдырыңыздар сіздердің есептеріңізді біз шығарып беруге әрқашан дайынбыз ал онда сау болыңыздар